بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قرمت تنقرمان قوم بز بغن شيخ علام عبد العزيز بن بازدن بكل مسلمان أميتني أرنالغان مانزي سباقترات كتاب وغودة جلغسترامز. هر بغن بز بو كتاب يكينشي سباقنا يعني إسلامنن تريكتيري ديген تخربقا توختلامز. Шейх өзінің кітабын мына сөздермен жалғастырды. Исламның бес тірегін түсіндіру. Олардың ең біріншісі және олардың ең ұлысы Аллаһтан басқа құлшылыққа лайықты құдай жоқ. Әр Мухаммад Аллаһтың елшісі, яғни ла илаха иллалла Мухаммадур Расулуллах куәлігі. Адамның ла илаха иллалла, яғни Аллаһтан басқа құлшылыққа лайықты құдай жоқ деп берген куәлігінің жарамды, яғни күшке ие болуының шарттарын түсіндіру. Ла иляха сөздерінің мағынасы Аллаһтан басқа кім яки не болсын құлшылыққа лайықты екенін теріске шығару. Ал иллаллах сөздерінің мағынасы құлшылыққа тек серігі жоқ жалғыз Аллаһ қана лайықты екенін растау екенін түсіндіру. Ал адамның Аллаһтан басқа құлшылыққа лайықты құдай жоқ деп айтқан куәлігі Аллаһтың алдында жарамды болуының шарттарына келер болсақ, олар төмендегідей. Біріншісі, надандықпен үйлеспейтін білім. Екіншісі, күмәнмен үйлеспейтін сенім. Үшіншісі, ширкпен үйлеспейтін ықлас. Төртіншісі, өтірікшілікпен үйлеспейтін шыншылдық. Бесіншісі, жек көрушілікпен үйлеспейтін жақсы көру. Алтыншысы, бас тартумен үйлеспейтін мойынсыну. Жетіншісі, теріске шығарумен үйлеспейтін мойындау. Және соңғысы, Аллаһтан басқа құлшылық жасалатын барлық жалған құдайларға иман келтірмеу, яғни оларға күпірлік таныту. Бұл шарттар келесі шумақта біріктірілген. Білім, айқын сенім, ықлас және шыншылдығың, махаббат, бойынсыну және оны қабылдауың, әрі сегізіншісі Аллаһтан басқа құлшылық жасалатындарға күпірлігің. Шейх Хайсам Сарханның түсіндірмесі. Аллаһ тағала оны есендікте сақтасын. Ла иляха иллаллах куәлігінің тіректері келесідей. Біріншісі, жоққа шығару, яғни ла иляха сөздері. Яғни осы ислам куәлігін беретін адам Аллаһтан басқаға құлшылық етілетін барлық нәрселерді жоққа шығару, яғни тағутқа күпірлік танытуы міндетті. Әрі мұнсыз оның куәлігі жарамсыз болады, яғни қабылданбайды. Екіншісі, бекіту, яғни иллаллах сөздері. Яғни бұл куәлікті беретін адам құлшылық ғибадат тек Аллаһқа ғана жасалу керек дегенді, яғни Аллаһқа деген иманды бекітуге міндетті. Әрі мұнсыз да оның куәлігі жарамсыз болады. Демек, кәлиматул ихлас, яғни ықлас кәлимасы деп аталатын бұл куәліктің, оларсыз бұл куәлік оны айтатын адамға еш пайда бермейтін екі рүкіні бар екен. Аллаһтан басқа құлшылық етілетіннің барлығын жоққа шығару, әрі Аллаһты ғана құлшылыққа лайықты жалғыз құдай деп бекіту. Ендеше оларды толығымен біліп ал. Аллаһтан басқа құлшылыққа лайықты ешбір құдай жоқ куәлігінің шарттары. Бұл куәліктің шарттары кілттің тістері сияқты. Өйткені ла иляха иллаллах сөздері жәннаттың кілті болып табылады. Ал кілттің тістері дұрыс болмаса, ол құлыпты ашпайды. Демек, осыны ескерсек, онда ла иляха иллаллах деп өзінің мұсылман екеніне куәлік ететін адам осынсы үшін Құран мен Сүннетте уәде етілген ұлы сауаптардың бәрін алу үшін мына сегіз шартты орындау қажет. Біріншісі, бұл куәліктің мағынасын білмеумен сәйкес келмейтін білім. Оның мағынасын білмеген адам одан пайда көрмейді. Сондықтан ислам қабылдағысы келген адамға ең алдымен оның мағынасын білу қажет. Имам Муслим риуаят еткен хадисте Аллаһтың елшісі саллаллаху алейхи ва саллям кімде кім Аллаһтан басқа құлшылыққа лайықты ешкім жоқ екенін біліп қайтыс болса, сол жәннатқа кіреді деген. Екіншісі, осы куәліктің ақиқаттығына толық, айқын сенімділік. Егер адам оған 101% болса да күмәнданса, ол бір құдайшыл мұсылман болып саналмайды. Бұған сондай-ақ Аллаһ тағала оларды өзінің кітабында немесе пайғамбарының сүннетінде кәпір деп атағандарды, мысалы кітап иелері болған яһудилер мен христиандарды, Аллаһқа серік қосушыларды, басқа да кәпір деп аталғандарды кәпір деп санамайтын адам да кіреді. Яғни, мұндай адам бір құдайшыл мұсылман болмайды.
Аллахтың елшісі саллаллаху алейхи вассалям былай деген екен. Мен Аллахтан басқа құлшылыққа лайықты құдай жоқ екеніне және мен Аллахтың елшісі екеніме куәлік етемін. Егер Аллахтың құлы осы екі куәлікке ешбір күмәнданбаған күйде Аллахқа жолықса, онда ол жәннатқа кіреді. Хадисті имам Муслим жеткізген. Үшінші шарт – шын ықыластылық. Кімде кім бұл куәлікті рия жасап, яғни өзгелерге өзінің мұсылман екенін көрсету үшін ғана айтса, немесе Аллахтан басқаға құлшылық етушілер сияқты үлкен ширк көп құдайшылық жасаса, ол оған еш пайда бермейді. Аллахтың елшісі саллаллаху алейхи вассалям былай деген: «Қиямет күніндегі ең бақытты адамдар ля иляха илляллах деп шын ықыласымен және бар жан тәнімен айтқан адамдар болады». Хадисті имам Аль-Бухари жеткізген. Төртінші шарт – шыншылдылық. Бұл куәлікті екі жүзі секілді жалған, яғни өтірік айтқан адам бұдан еш пайда алмайды. Аллахтың елшісі саллаллаху алейхи вассалям: «Кімде кім Аллахтан басқа құлшылыққа лайықты ешкім жоқ екеніне және Мұхаммадтың оның құлы әрі елшісі екендігіне шын жүрегімен куәлік етсе, Аллах тағала оған отты харам етеді» деген. Хадисті имам Аль-Бухари және имам Муслим жеткізген. Бесінші шарт – махаббат. Бұл куәлікті берген адам Аллахты, яғни Құдайды жақсы көру талап ететіндей тағзым, итағатпен әрі ұлықтаумен жақсы көруі керек. Әрі онымен бірге оны жақсы көргендей ешкімді жақсы көрмеуі қажет. Сонымен қатар ол Аллах тағала жақсы көруді бұйырған әрбір адамды, мысалы пайғамбарларды, сахабаларды, мұсылмандарды жақсы көруі қажет. Сүйіспеншілікке қарама-қарсы келетін нәрсе бұл жек көру, ұнатпау болып табылады. Сондықтан да адамның исламын, яғни мұсылманшылығын жарамсыз ететін амалдар, яғни Науақидул Ислам жолдауында Аллахтың елшісі саллаллаху алейхи вассалям әкелген нәрселердің әлдебіреуін болса да жек көрген адам кәпір болады, тіпті оның өзі соны істесе де деп айтылған. Аллах тағала былай деген: «Уаминан наси мән йеттахиду мин дуниллахи әндада йухиббунахум кахуббиллах, валладина аману ашадду хуббан лиллах». Адамдардың арасында Аллахқа серік қосып, оларды Аллахты жақсы көргендей жақсы көретіндер де бар. Ал мүминдер Аллахты барлығынан көбірек жақсы көреді. Аль-Бақара сүресі 165-ші аят. Махаббаттың түрлері келесідей болып бөлінеді. Махаббаттың бірінші түрі Аллахпен бірге басқа біреуге деген тағзым, итағатпен және ұлықтаумен жасалатын махаббат. Аллах тағаланың келесі сөздеріне сәйкес, махаббаттың бұл түрі үлкен, яғни исламнан шығарып жіберетін көп құдайшылық ширк болып табылады. «Уаминан наси мән йеттахиду мин дуниллахи әндада йухиббунахум кахуббиллах». Адамдардың кейбіреулері Аллахқа өзгені теңдесе етеді де, оларды Аллахты сүйгендей сүйеді. Махаббаттың екінші түрі Аллахқа деген махаббат. Аллахқа деген махаббат міндетті, парыз және бұған қоса ол иманның ең маңызды белгілерінің бірі болып табылады. Аллах тағала былай деген: «Мухаммадур Расулуллах, валладина маху ашиддау алал куффари рухамау байнахум». Мухаммад Аллахтың елшісі, олармен бірге болғандар кәпірлерге қатал, бірақ өз ара тым мейірімді. Аль-Фатх сүресі 29-шы аят. Аллахқа деген махаббаттан Аллах үшін әлдебір нәрселерді жақсы көруде жатады. Мысалы, Аллах жақсы көретін белгілі жерлерді жақсы көру. Мысалы, Мекке немесе Мәдина қалаларын жақсы көру, мешіттерді жақсы көру. Сондай-ақ Аллах тағала жақсы көретін белгілі уақыттарды жақсы көру. Мысалы, Қадір түнін жақсы көру, немесе түннің соңғы үштен бір бөлігін, немесе жұма күнін жақсы көру. Сондай-ақ Аллах разы болатын барлық іс-амалдарды жақсы көру. Бұған шариғатта орнатылған барлық амалдар жатады. Мысалы, таухид, намаз, ораза, садақа, қажылық, тағы да басқа сол секілді амалдар. Және де осы амалдарды жасайтын, Аллах жақсы көретін адамдар мен жаратылыстарды жақсы көру. Мысалы, пайғамбарларды жақсы көру, елшілерді, періштелерді, сахабаларды, білім иелерін, сүннет пен таухидті ұстанушыларды және де мұсылмандарды жақсы көру. Махаббаттың келесі түрі бұл табиғи махаббат. Махаббаттың бұл түрі рұқсат етілген, бірақ ол Аллахқа деген махаббаттан артық болмау шартымен ғана рұқсат етілген. Мұндай махаббаттың мысалы адамның өзін әйеліне немесе баласына деген махаббаты. Аллахтың елшісі саллаллаху алейхи вассалям былай деген:
Сендерден ешкім мен ол үшін өз баласынан, ата-анасынан және барлық адамдардан сүйіктірек болмағаныма дейін иман келтірмейді. Хадисті имам Бухари келтірген. Демек, адамның берген «Ла иляха иллалла» куәлігінің бесінші шарты, бұл куәлікті берген адамның Аллахты, Құдайды жақсы көру талап ететіндей, тағзым итағат әрі ұлықтаумен жақсы көруін. Әрі онымен бірге оны жақсы көргенде етіп, ешкімді жақсы көрмеуін. Сонымен қатар, Аллах тағала жақсы көруді бұйырған барлық нәрселерді жақсы көруін білдіреді екен. Алтыншы шарт – бойсыну. Бұл шарттың мағынасы – ақиқат куәлігін айтқан адам соған сәйкес амал етуі қажет. Яғни, осы ислам куәлігі бұйыратын намаз оқу, ораза ұстау, жағдайы бар адамдардың зекет беруі және шамасы жететін адамның қажылыққа баруы сияқты әрі басқа да міндетті амалдарды жасап, ислам тыйым салатын мысалы Аллаққа серік қосу, өсімқорлық, зинақорлық, мас ететін заттарды ішіп шегу сияқты және басқа да харам нәрселерден тыйылу. Кімде-кім осылай әрекет етпесе, бұл куәлік оған пайда әкелмейді. Аллах тағала былай деген: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. Раббыңа серт. Олар өзара таласқан нәрселерінде сені би қылып, содан соң берген билігіңнен көңілдерінде ақау таппай толық бой ұсынғанға дейін мөмин бола алмайды. Ан-Ниса сүресі 65-ші аят. 7-ші шарт – қабылдау. Адам бұл куәлікке қатысты ештеңені, мейлі сөзімен, мейлі ісімен, мейлі сенімімен болсын теріске шығармау керек. Аллах тағала былай деген: «Иннахум кану иза қиля лахум ла иляха илляллаху йастакбирун ва йақулуна а инна латарику алихатина ли шаирин мажнун». Оларға «Аллахтан басқа құлшылыққа лайықты құдай жоқ» делінгенде олар тәкаппарлықпен жынды бір ақын үшін тәңірлерімізді тастайық па дейді. Ас-Саффат сүресі 35-ші және 36-ші аяттар. 8-ші және соңғы шарт – Аллахтан басқа құлшылық етілетін құдайлардың барлығына сенбеу. Яғни бұл куәлікті айтқан адам, оның куәлігі рас әрі жарамды болуы үшін Аллахтан басқаға бағышталған кез келген ғибадат жарамсыз, қақсыз, өтірік екеніне және құлшылыққа тек Аллах қана лайық екеніне сенімді болуы қажет. Бұл ақиқат куәлігі сөздер, амалдар және сенім арқылы көрініс табуы қажет. Құрметті тыңдарман қауым, мұсылман үмметі, Аллах тағала бізге пайдалы білім нәсіп етуін және сол білімге сәйкес дұрыс амалдар жасауымызды нәсіп етуін сұраймын. Әрі сөзіміздің соңында әлемдердің Раббысы Аллах тағалаға мақтау мадақтар, пайғамбарымыз Мұхаммадқа, оның отбасына және оның сахабаларына Аллах тағаланың игілігімен сәлем болсын дейміз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.